Барлықтарыңызға қайырлы күн. Бүгін бізде үшінші сабақ. Тақырыбы инвестициялық стиль деп аталады. Естеріңізге сала кетейік, біз бұған дейін бірінші сабақта қаржылай сауаттылықты меңгердік, ал екінші сабағымызда біз инвестиция әлемінде бізге қажет болатын қажет деген ең көп қолданылатын терминдермен танысқан болатынбыз. Сол терминдердің ішінде бізде инвестор және трейдер дейтін екі термин болды. Екеуі бір-біріне ұқсас болды, тек трейдер мен инвестордың айырмашылығы, яғни инвестор ұзақ уақытқа ақшасын акцияларға салатын болды, ал трейдер қысқа уақыт мерзімде ақша табуға тырысатын болды. Сол нәрсені қайтадан еске түсіру үшін екінші сабақта тағы да бір рет көре салыңыздар. Ал біз үшінші сабақты бастаймыз, өйткені бізге бүгін сол инвестор және трейдер деген терминдер өте қатты қажет болады. Негізінен инвестициялық стильдің үш түрі бар. Олар бізде day инвестор немесе day трейдер, екіншісі swing инвестор немесе swing трейдер, ал үшіншісі position инвестор немесе position трейдер десек те болады. Жалпы трейдингтің, яғни инвестиция жасаудың үш түрлі стилі бар. Ол бізде day, swing және position. Осылардың әрқайсысына жеке тоқталып, бүгін осы стильдерді көріп, танысып, соларды біліп, тіпті бүгінгі сабақтан кейін өзіміздің болашақ инвестициялық стилімізді таңдасақ та болады негізінде. Алдын ала айта кетейін, менің өзімнің инвестициялық стилім бұл swing инвестқа сәйкес келеді, яғни swing инвестор болып табыламын. Ең бірінші бізде day трейдер. Day трейдер дегенге жалпы анықтама беретін болсақ, негізгі анықтамасы бір күнде ғана сауда жасайтын адам. Яғни сауда жасаған кезде акцияны бүгін алып, бүгін сататын адам. Яғни 24 сағатқа жеткізбей, егер акцияны қайтадан сатып жіберетін болса, ол бізде day трейдер болып табылады. Day трейдердің өзінің негізгі принциптері бар. Олардың ең бірінші принципі нәтижеге барынша тезірек қол жеткізу. То есть өзі қалаған суммаға, яғни өзі қалаған сумманы, өзі қалаған табысқа барынша тезірек қол жеткізіп, соған әрекет жасау. Екіншісі нарықтың құбылмалылық қаупін анықтай алу, яғни қабылдай алу. Нарық дегеніміз бұл жерде рынок, то есть бізде базар деп айтамыз ғой. Акциялардың тоже орналасқан базар бар. Біз сол базарды сатып аламыз десек болады, қарапайым тілде айтқан кезде. Яғни сол акциялар үнемі бір орында тұрмайды, то есть олар біресе төмендейді, біресе жоғарылайды. Сол нәрсенің қауіптілігін, қанша қауіпті екенін қабылдай алған адам ғана day трейдер болады. Үшінші принцип бұл жерде эмоцияны басқару қажет. Яғни эмоцияны басқару негізінде стильдердің қайсы біріне болса да өте қатты қажет. Кез келген инвесторға ең қажетті качестволардың бірі деуге болады эмоцияны, яғни эмоциясын басқара алуды. Day трейдер үшін особенно қажет. Өйткені бір күннің ішінде инвестициялар, жасаған инвестициямыз акциялар өте қатты қозғалады. Яғни біресе жоғары, біресе төмен қатты қимылдаған кезде біз эмоциямызды басқара алмасақ, ақшамыз босқа минусқа кетуі мүмкін. Яғни біз эмоцияға беріліп акцияларды сатып жіберуіміз мүмкін. Төртінші принцип, ең басты принцип, жаңа жоғарыда айттық. Бұл day трейдер акцияны сатып алып, дәл сол күні қайтадан сатады. Day трейдердің ерекшеліктері бұл бір акцияны ұзақ уақыт ұстай алатын шыдамдылығы болмайтын адам, яғни шыдамсыз адамдарды айтады. Яғни өзінің темпераменті бір акцияны ұзақ уақытқа ұстауға сәйкес келмейтін адам. Яғни ол адам барынша тезірек пайда тауып, акцияны тезірек сатып алып, сондай өмір қызық болып көрінеді. Соңғы принцип, яғни немесе соңғы ерекшелігі бұл нарықтың ашылуына дейін, яғни рынок, базардың ашылуына дейін анализдерді жасап, ол нәрсені өзінің әдетіне айналдыру, яғни сондай анализ жасауды. Бұл жерде рынок деген негізінен алғанда біз қарапайым тілде базар деп түсіндіріп көрейік. Мысалы біздерде базарлар таңғы 8-де, 9-да ашылады, кешкі 6-да жабылып қалады ғой. Тура сол секілді акциялардың да тоже базары бар, акциялардың рынок акции бар. Ол акциялардың рыногы тоже кешкі 7-де ашылады. Мысалы Американыкі кешкі 19:00-де ашылып, түнгі 1-2-лерде уже толығымен жабылып қалады. Ол кезде уже сауда жасалмайды. Ал Қазақстан акцияларының рыногы ол бізде таңғы 11-де ашылып, түскі 4-терге дейін жұмыс жасайды шамамен. Яғни біз осы уақытта сауда жасап үлгере аламыз. Акциялар сатып аламыз, сата аламыз, кез келген нәрсені осы уақытта ғана жасай аламыз. Демек, day трейдер сол уақытқа дейін, яғни мысалы Американың акциясын алатын болса, кешкі 7-ге дейін анализ жасап дайындалып қою керек. Осы акцияны аламын, өйткені мынандай деген сияқты. Өзінің толық анализін жасап үлгерген болу керек. Ал егер Қазақстан компанияларын алатын болса, мысалы дерлік Каспий компаниясы, Халық банктың компаниясы, Қазтрансойл, Ақтөбе мұнайгаз, немесе барлығыңыз білетін Рахат кондитерский фабрикант тоже компаниясының акциясы бар. Сондай компанияларды алатын болсақ, онда таңғы 11-ге дейін, түскі 11-ге дейін десек те болады. Яғни дайын отыру керек, то есть толық анализ жасап қойған болуымыз керек.
day трейдердің мысалына тоқталып көрейік. Біз бұған дейін екінші сабақта қарап осындай нелерді қарап көрдік, әртүрлі компаниялардың акцияларын. Соның day трейдинг стиліндегі мысал дерлік, мынау неде схемада бізде 19-дан 45 кеткен кезде лонг позицияны ашқан адам, яғни ол кезде NIO дейтін компанияны сатып алған $17, $17 алғашқы сауда жасалған. И сол күні 22:00-де NIO компаниясының бағасы, акцияның бағасы 18-де 8-ге жеткен кезде акцияны бірден сатып жіберген. Яғни ол жерде пайда $17-дан 18-де 8-ге айналдық. Бұл адам $17,000 салған болуы мүмкін. То есть $17,000 салып, санаулы бір 3-4 сағаттың ішінде $18,800 шығарған. Day трейдингтің мысалы осындай, бірақ бұл жердегі сияқты барлық акциялардың бағалары үнемі бұлай қимылдамайды, әр кезде әртүрлі қимылдайды. Сол нәрсені ескеруіміз керек, бұл өте қауіпті. Яғни бұл өзінің анализі неғұрлым мықты болса, неғұрлым қатты түсінетін болса, және білетін болса, соғұрлым жақсы бола береді. Бірақ еш уақытта адам баласы болашақта түбегейлі үнемі біле алмайды. Яғни акциялар әр уақытта әртүрлі қозғалып кетуі мүмкін. Сол нәрсені ескеруіміз керек. Екінші стиль бұл swing инвестор немесе swing трейдер деп аталатын стиль. Бұл адамның тоже анықтамасын беретін болсақ, бұл адам бір күннен ұзақ, бірақ бір жылдан азырақ уақыттың ішінде инвестиция жасайтын адам. То есть кез келген компанияның акциясын сатып алған кезде ол бір күннен міндетті түрде артық ұстайды. Бір апта, бәлкім бір ай, 2 ай, бірақ бір жылға жеткізбейді. Яғни бұл адамның принциптері де мына жерде көрсетілген. Айына сапалы бір немесе аптасына 1-2 биржалық сауданы жасап отыру. Төмендегі мындағы суреті көрініп тұр. Бұл жерде акциялар біресе жоғары, төмен қозғалып жатыр. Бірақ бұл адамға акциялардың бұлай қозғалғаны қызық емес. То есть ол өзі қалған точкадан кіріп қойды уже акцияға. Мысалы осы суретте басында кірді деп қабылдайық. Ең алғашқы кезінде кірді, болды. Акциялар қалай қозғалады маңызды емес. Бір 2 ай, 3 айдан кейін акциялар мындағы соңғы домалақ мына жерге жеткен кезде адам ол жерде уже акцияны сатады. Яғни 2 айдан кейін осынша пайда табады. Мына жерде көтеріліп түскен кезде сатып алып сата бермейді, яғни өзінің эмоциясын құя алатын адамды айтады. Бұл адам екінші принципін қарайтын болсақ, ақшаны бірнеше акцияға салады. Ол бір ғана акцияға салып қоймайды. Яғни бірнеше 4, 5, 10 акцияға дейін ақшасын бөліп, мысалы $5,000 бар болса, 5 түрлі акцияға $1000 салып қояды. Ал day трейдер жоғарыда айтқан негізден алғанда в основном бүкіл почти суммасын бір ғана акцияға салатын болып табылады. Бізде swing инвестордың үшінші принципі бұл акцияларды бірнеше күннен бірнеше айға дейін ұстау. Яғни бір жылға жетпейтін уақытта ұстау, және бұл адамның басты ерекшелігі ол адамның шыдамдылығы. Яғни ол мына суретте көрдік қой, акциялар біресе түседі, біресе көтеріледі. Сол кезде өзінің эмоциясын басқарып, шыдамды бола алған адам ғана swing инвестор бола алады. Сонымен қоса бұл адамның негізінен бесіншісіне қарайтын болсақ, в основном күнделікті трейдинг жасайтын уақыты болмайды. То есть ол адам отбасылы, бала шағалы болуы мүмкін, немесе сабақ оқу қажет болуы мүмкін, студент болуы мүмкін, өзінің жеке бас жұмысы болуы мүмкін. Ол жұмысына графигіне сәйкес таңнан кешке дейін компьютердің алдында отыра алмайтын адам болатын болса, яғни өмірін сол нәрсеге арнамаған болса, ол day трейдер бола алмайды. Яғни ол swing инвестор стилін таңдаса өзіне дұрыс болады. Енді бұл осы swing инвестордың тоже мысалына қарап көрейік. Бұл жерде XOM деп аталатын акция, мен бұны білмейді екенмін. Бұл осы акцияны алған екен. Мысалы 2022 жылдың қаңтарында позицияны ашқан, $60 бастаған, яғни $60 кезінде сатып алған акцияны. Одан кейін дәл сол 2022 жылдың маусым айында, яғни арада 4-5 ай салып, осы позицияны жапқан. Ол кезде жапқан кезінде бағасы $105 болған. Яғни $60 сатып алдық, $105 саттық. Үстіндегі пайдасы әрқайсысынан $45 немесе 75%. Осы акцияны шынымен қарап көрейік қазір. Мен жаңа өзіме сақтап алып едім. XOM. Так, 5 жылдығына қарап көрейік міне. Ол адам міне 2022 жылы 2022-де $60 алған. Дерлік мысалы жерде $61 алған. Осы $60 алғаннан кейін ол адам 2 жылда емес, сол 2022-нің ішінде қайтадан $105 сатқан. Үстіндегі пайдасы 75% дедік, яғни $105 дейін бағасы көтерілген кезде сатқан. Егер ол адам одан да ұзақ ұстай беретін болса, оның пайдасы көбейе беретін еді. Яғни үстіндегі пайдасы 95%-ға дейін, 96%-ға дейін, $123 дейін өсетін еді. Яғни 2 есеге дейін өсіруге болатын еді ақшаны.
Сол себепті осы жерде екі түрлі қорытынды шығады. Акцияны неғұрлым, міне қараңыз, сол жақтағы шарик қозғалып жатыр. Ол неғұрлым ерте бастаса соғұрлым көп пайда табады. Бір, екіншіден неғұрлым кеш жапса, яғни неғұрлым акцияны өзінің портфелінде ұзақ ұстаса, соғұрлым көп пайдаға кенеле береді. Ол нәрсені мысалында 10 жылға қойып қарап көрсек болады, яғни сол кезде более түсінікті болады. Кез келген акцияда сондай, яғни кез келген емес, яғни көбінесе акциялардың көбісінде, мысалы 2020 жылы бастап кеткенде, онда $34 сатып алуға болатын еді, ал қазір уже $123 сатып алуға болатын еді. Сол нәрсені тоже ескеру керек, яғни екі түрлі қорытынды: акцияны сатып алуда инвестицияны неғұрлым ерте жаста бастау және неғұрлым ұзақ ұстау. Сол арқылы көбірек пайдаға кенелуге болады. Бірақ ол нәрсеге адам сабырда, шыдамда жету керек, өзін эмоциялық тұрғыда солай тәрбиелеу керек. Так, сонымен енді келесі үшіншісіне өтейік. Келесісі бұл бізде position investor немесе position trader. Бұл адам, мұнда суреті көрсетілген, бұл Уоррен Баффет деген кісі. Қаласаңыздар интернеттен қарап іздеп көріңіздер. Бұл кісі негізінен алғанда шамамен 40-50, тіпті одан да ұзағырақ жылдар бойына инвестициямен айналысты және қазір де айналысып келе жатыр негізінде. И бұл кісі position инвестордың ең көрнекі мысалы десек болады. Себебі бұл кісі туралы интересный факт: бұл кісі Coca-Cola компаниясының акциясын 39 немесе тіпті 40 жылдан бері ұстап келе жатыр екен. Бұл кісі сатып алған кезінде алғашында $2 сатып алған компанияның акциясын. И қазіргі таңда бағалап көрейік бұл кісінің несін. Coca-Cola мен сақтамаппын, жарайды, іздей салайық. Coca-Colаның акциясы. Сол ұзақ уақыт қоятын болсақ, ол кісі енді шамамен 40 жыл алдын алған десек, $2 кезінде осы кездерде сатып алған. И қазіргі кезде Coca-Colаның бағасы $70. Ол кісі әлі бұл акцияны сатпаған, яғни 40 жылдан бері ұстап келе жатыр. Негізі шынымен таңғаларлық нәрсе, осы 40 жылдың ішінде 3000% пайда тапқан, яғни өзінің капиталын 30 есеге көбейткен. Енді әрине оның акцияларының құрамында тек қана Coca-Cola ғана бар емес. Дегенмен бірақ Coca-Colаның өзінен қаншама пайда тауып отыр. Егер мен қателеспесем, ол кісі осы $2 кезінде бұл Coca-Cola компаниясына $1,3 миллиард салған ба, сонда, яғни $1 миллиард деп қабылдағанның өзінде қазір 3000%, яғни үстінен 30% өссе, $1 миллиард $31 миллиард жасап отыр 40 жылдың ішінде. Яғни position инвестордың негізгі принциптері, бұл өзінің принциптерін, яғни ұстанымдарына сай адам болу керек, яғни қатты өзінің ұстанымдарын, ұстанатын принциптерін тоқтатпайтын адам болу керек, яғни өзінің принциптеріне қатты қадағалайтын адам болу керек. Екіншісі, нарық, яғни рынок, жаңа айттық қой, ұсақ құбылмалылық болған кезде ешқайсысына мән берместен өзінің эмоциясын өте жоғарғы деңгейде сақтай алатын адам болу керек. Ал үшінші принцип, шын мәнінде бұл position инвестор өте жақсы фундаментальды және техникалық анализ жасау керек. Біз бұларды келесі сабақтарда түсіндіреміз. Яғни фундаментальный анализ деген компанияның қаншалықты табысы артып жатыр, қаншалықты капитал өсіп жатыр, соны бағалау. Ал техникалық анализ дегеніміз міне мындағы нәрселерді бағалау. Яғни мына жерден японские свечи дейді ғой, яғни осы нәрселерді түсінуге тырысу. Мен оны өзім аса қатты түсінбеймін. Мен сол себепті фундаменталды анализді көбірек қолдаймын. Яғни компанияның лучше қаншалықты дамып келе жатқанын, сол нәрсені ақшаларын бағалаған дұрыс деп санаймын. Төртінші принцип, бұл кісі өте ұзақ уақыт план, яғни өзі өте ұзақ уақытқа жоспар жасайды, position инвестор, және сол жоспарына сәйкес өмір сүреді. Яғни ол кішкене нарық, яғни кішкене Coca-Colаның компаниясы үнемі өсе берген жоқ, яғни оның да төмендеген кездері болды. Міне қарасаңыз, мына жерден бастап мына жерге дейін мысалы 46%-ін жоғалтқан кездері де болды, тіпті 7 жылдың ішінде. Бірақ ол кісі мүлде ол нәрсені, Coca-Colаның акциясын ешқайсысын сатқан емес, қалай қалды, сол күйіне қала берді. Яғни тіпті 46%-ке дейін минусқа кетсе де, мүлде сатпастан компания акциясын өзінің портфелінде ұстап қала беру керек, яғни өзінде жоспары болу керек. Бесінші ерекшелігі, бұл position инвестор міндетті түрде акцияны как минимум 1 жылдан артық ұстау керек. Сонымен қоса, ең соңғысы, яғни экономикалық ситуацияны анықтай білу керек. Қазіргі таңда Қазақстан экономикасы қалай дамып келе жатыр, Американың экономикасы қалай дамып келе жатыр, және әлемнің бүкіл әлемдік экономика қалай дамып келе жатыр, соны бағалай алатын адам болуы керек. Мемлекеттің экономикасы неғұрлым қатты дамыса, оның сол мемлекеттегі компаниялардың да дамуы, гүлденуі, дамуына және гүлденуіне мүмкіндіктер көбірек ашыла береді. Так, position инвестордың мысалын қарап көрейік. Біз бұған дейін де бірнешеуін қарап көрдік.
яғни көп ең жақсы көретін компанияларымыздың бірі бұл Apple. Мысалы Position Investor 2012 жылы $15 Apple компаниясының акциясын сатып алады дерлік. $15 тұрған екен 2012 жылы. Ал қазіргі кезде Apple компаниясының бағасы $180 тұрады бір акциясы. Яғни бұл кісі $15 кірсе, мысалы Position Investor 10 жылдың ішінде табатын пайдасы плюс 1100%. Яғни капиталды 11 есеге дейін өсіреді. Мен Apple компаниясын сақтап алғам, қазір көрсете салайын. Apple компаниясы мысалы 10 жылға қойсақ, міне. Жоқ, ұзақ уақыт қойсақ. Дерлік 2012 жылдары міне $15 алдық. Қазіргі таңда пайда $226. Яғни $226 дейін өссе, яғни плюс 1300%-ке дейін өскен болып табылады. Яғни біз сондай пайдаға кенелген боламыз. Яғни капиталымыз 13 есеге өссе, демек біз $1000 салсақ, біз оның үстінен тағы да $13,000 пайда көреміз. Яғни $1000 салып, $14,000 пайдаға кенелуге болады. Position Investor'дың ең басты ерекшелігі де, ең басты артықшылығы да осында, яғни ол көбірек пайда табылады. Бірақ ол адам өте шыдамды болу керек. Сонымен бүгінгі инвестициялық стиль тақырыбы осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Барлықтарыңызға түсінікті болды деп ойлаймын. Келесі видеоларда жүздескенше.